Тұрмысқа шыққаныма 6 жылға аяқ басты. Аллаға шүкір, 2 ұлым бар. Күйеуім қарапайым автобус жүргізушісі. Мен үйде баламен отырмын. Негізі, мамандығым қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Күйеуім 4 ағайынды. Ата-енем ауылдағы кіші қайнағамның қолында. Ол кісілер мал шаруашылығымен айналысады. Күйеуім екеуміз Алматының Талғар ауданынан жер алып, кішігірім етіп 4 бөлмелі үй көтеріп алдық. Ауылдағы ағайындары мал беріп, материал түсіріп беріп, көп көмектесті. Күйеуім таң атпай жұмысқа кетіп, түнгі 11-де бірақ келеді үйге. Мен 2 баламен қорқатын болғандықтан, Асқардың, яғни күйеуімнің туған інісін ауылдан алдыртып алдым. Ол қайным 11-ші сынып оқиды. Осы қайным үйге келгелі менің мазам қаша бастады. Жек көргеннен емес, немесе үйге сыйғызбай жатқам жоқ. Қайнымның менің сезімдеріммен ойнай бастағандығынан. Өзі сүп-сүйкімді, аққұба, бойы да ұзын, әдемі жігіт болып өсіп келеді. Домбырамен өлең терме айтып, гитарамен көшенің әуезді әндерін ыңылдап айтқаны да өзіне тым қатты жарасады. Күйеуім кеш келетін болғандықтан, көбіне қайным екеуміз ашық сырласа береміз. Түннің жарымына дейін ол өзінің жүрген қыздарын, олардың қылықтарын айтады. Мен оның айтпасына қоймай төсектегі тәжірибесін сұраймын. Бастапқыда қайным қызарақтап әрең айтушы еді. Соңғы кездері ашық жарқын-ақ әңгімелесіп отыра беретін болдық. Күйеумен төсек қатынасында көп болмайтындықтан ба, әлде менің темпераментім жоғары ма, қайнымның айтқан әңгімелеріне аузымның суы құрып тамсанып қалатын болдым. Тіпті көз алдыма елестейді. Айтуға ұят тіптен. Қайным құшақтап, ернімнен сүйіп, төсекке тартса, құлап кететіндей ақ тәтті сезіммен бірге қалың үрей билеп алады бойымды. Өткенде қайныма монша жақтырып, 2 баланы жуындырып үйге кіргізіп жібердім де, моншада жалғыз өзім шомылып жатқам. Қайным сыртта моншаға от салып, тақырлатып жүрді. Кенет оның тып-тыныш болып қалғанын сездім де, ақырын есіктің саңылауынан көз салсам, қайным тесіктен маған телмірей қарап тұр екен. Бойымда алай-дүлей құйын сезім ойнайды кептейсің. Есікті ашып кіргізіп алғым келді. Бір шетінен ұят құрғыр жібермей бара жатыр. Бір шетінен құмар жылан бойды билеп. Ақыры не керек, үстіме мұздай су құйып өз-өзімді әрең бастым. Ойымды басқа арнаға бұрып, кредит жайлы, балалардың қыстық киімі жайлы ойға беріліп ес жинадым. Қазір күйеуім жұмыстан қанша кеш келсе де, тамаққа тойдырып, жуындырып, шайындырып, төсекте өз дегеніме жеткенше маза бермеймін. Сосын ғана екеуміз де тәтті ұйқыға батамыз. Қайным ойнаған сезімімді осылай қайырмасам, басқа жолын көріп тұрған жоқпын. Екінші қайныммен ашық тақырыпта сөйлеспеуге тырысамын. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Менің бұл іс-әрекетім дұрыс па, әлде бұрыс па?